Армысыз ағайын, біз Кереку өңірінде Павлодар облысы Май ауданы Кеңтүбек ауылындамыз. Бүгінгі кейіпкерлеріміз ата кәсіпті дөңгелетіп отырған Бауыржан және Маржан есімді тұрғындар. Міне, сол екі адам арқылы бүтін бір өңірдің Кеңтүбек ауылының тыныс-тіршілігімен танысатын боламыз. Кеттік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Қалдарыңыз қалай, Мінас ханым? Қош келдіңіздер. Бауыржан мырза, сіз боларсыз, е? Иә, мен. Рахат жерде тұрасыз ғой. Кең дала. Мына келген жеріміз қыстақ қой, бірақ біз кішкене күздің кезінде келіп тұрғаннан кейін түсінбей жатырмыз, әлде күзгі жайлау ма? Қысақ бұл жайлау. Бұл қысақ, енді қысақ майқұдық деп аталады. Қазір өріске мал кетіп, қорада аздаған сыйыр қалған сияқты, әйтпесе сіз бір малы көп шаруа қожалығын басқарып отырған адамсыз ғой. Келіншегім, жеңгем мында сиыр сауып отқан. Жақсы, барайық. Жалпы күніңіз қалай басталады? Таңғы 5-тен тұрып, шайымызды ішіп, атымызды еріктеп, алтын кезінде алтыға таман малды шығарамыз. Міне қазір қара мал қамалып тұр. Өріске жайлауға жібереміз, шығарамыз. Қандай әдемі бұзауды қараңыз. Жалпы қанша сиыр бар мына жерде? Сауылып отқан қазір бір 10-15 сиыр. Жалпы қара мал саны бір 120-ға тақау бар. Жоққа ұстайсыздар. 2 сиыр. Бауыржан, екі ортада жүгіріп жүретін шығарсыз, ауылыңызда алыс емес. Екі ортада жүгіріп жүресіздер ме, шапқылап? Екі ортада жүреміз, шапқылап. Осы жерден бір 30 шақырымдай жер, Кеңтүбек ауылы. Мен ана Маржанның қасына барып сиырларды көріп келейін, е? Келіңіз, кіріңіз. Талай сиыр көргенбіз. Сіздің сиырыңыздың бағасына барайық. Сиырдан қорықпайсыз ба? Айтып отырмын, ауылда сыр талай сиыр көргенбіз. Білмеймін, сіздің сиырларыңыз мінезді болмаса, ана сиырдың желін көріп мен таңғалып тұрмын. Мәссаған. Ой, сүтті сиырды көрмеппін. Тіл көзім тасқа. Тфа-тфа-тфа. Апа, саламатсыз ба? Мына 10 литр су сүт шықты, иә? Иә, иә. Қанша сиырдан? Мына бір сиырдан, міне жаңағы өзіңіз көрген сауған сиырдан. Маржан мен Бауыржанның бұл шаруашылығында енді біраз мал бар екен, енді үлкен цехтарыңыз да бар, иә? Иә, иә, бар. Үлкен цехтары бар. Ол жерге қазір тұсауға барамыз. Пысық адамдардың, пысық жандардың осынан алған барлық ет, мал, сүттің барлығын біз сол жерде іске асырамыз. Бірақ сүт сатпайтындарыңыз қызық екен. Неге 40-50 литр сүтті сатпасқа? Әзірге бұл өзіміздің отбасымызға деп бұл неті дайындалады, сауылады, бірақ келер жылдан бастап біз осының барлығын қолға алып, сүт өнімдерінен әртүрлі құрт, ірімшік, май, қаймақ сататын боламыз. Оны келер жылдан бастап. Бүгінгі күні тек етпен ғана айналысып отырмыз. Біраз жұмыстар бар, содан кейін біз... Құжат дайындау қиын емес пе? Біраз уақыт талап етеді. Оған біз орын дайындауымыз керек. Мадияр, Данияр, Алдияр, сүт тартатын машинаны әкеліңдер. Олар ұлдарыңыз ба? Иә, ұлдарым. Алдияр, Мадияр, ұлдарым. Ана қыз? Ну, қызым Аяжан. Жүріңіз. Мына жерге қояйық, сүтті қазір осы жерде тартамыз. Пальтомды шешіп қояйын. Шешіп тастайын. Басыма орамалым тағайын. Қазір біз... Сүт тартамыз қазір. Қазір біз сүт тартамыз. Әдемі орамалым бар. Бұл орамалды ауылдастардағы Тамара дейтін апай берген болатын шудан. Міне, Тамара апай, сіздің орамалыңызды әлі тағып жүрмін. Жаңа абысыныңызбен біз сыртта амандастық. Таныстырасыз ба? Жұмагүл есімі. Жұмагүл апай, иә. Әкеңіз, мен сүт құйып отырайын, иә. Мынаның аузын біз ашайық, көрейік не болып жатқанын. Бола ма ашуға? Бастықтан рұқсат сұрайық. Қазір әдемі көрініс болады, сүт қалай аққанын көресіздер. Қоқыстың бәрі мына ақмарлыға жиналады. Өзі бәрі таптаза, көрдіңіз бе? Ауылда бәрі жүк жинақы таптаза. Енді кетті. Нағыз ауылдың қаймағы дайын болып жатыр. Енді мынаның дәмін көрейінші, иә? Өз қолым өзіме таза. Мына Павлодардың шөбін ай, шөптен бастайықшы. Шөп дәмді болса, сүт те дәмді болады ғой. Иә, иә. Күшті екен. Дәмі ұнады ма сізге? Жақсы, жақсы. Тамаша. Болып қалды, иә? Қараңыздар, 10 литр енді сүт дейікші, 10 литрдей құйылды, иә? Міне, содан мынадай кішкентай қаймақ шықты. Біз енді қаймақ сатпаймыз. Бұл өзіміздің балаларымызға арналған. Аяжан. Аяжан. Аяжан.
кемпіті ген? Жасықты батыр деген. Керемет. Енді сезімді ғой бұл. Ау, қаймақтың дәмі. Қаймақтың дәмі жақсы ма? Ұнады ма сізге? Керемет, әмді күшті, майынды. Бұлай алып ішіп қойдым келеді ғой. Рахмет, жұма күләпай. Маржан, рахмет, мен енді бәкенге қарай барай. Жарайды, жақсы. Айналаны көріп шығайық. Жақсы, жақсы. Айжан, папан қайда? Папан жақта жүр. Барасың ба менімен? Жоқ, бармаймын. Неге? Өйткені анда малдар бар, и олардан аяқ киімді бұлғау алу мүмкін. Қандай, қандай ғой. Сіздің аяғыңыз бұлғанған жоқ па? Бұлған. Ой, біз бүйтіп сүртіп-сүртіп алып жүре береміз, Аяжан. Сенің аяқ киім шынында да күшті екен, бармайық қой. Бөлініп қалады ғой, қандай пысық қыз, бармаймын. Әне жылқылар да келіп қалыпты, бұлар да телевизорға түскісі келіп жүр ау деп. Айнала, сондай тыныш, ана жақта сүт тартылып жатыр. Тек құстың шырылы, сүттің тартылған дауысы, жылқылардың тұяғының дүбірі, сиырдың мөңірегені, құстардың қарқылдап, әне қарғалардың қарқылдағаны. Тек осы дыбыс қана естіледі, яғни табиғаттың дауысы. Қаладан шаршасаңыз ағайын, ауылға келіңіз. Мұйым сондай тынышталып, рахаттанып жүр. Міне, таңғы сағат шамамен 8 болып қалды. 6 жарымда малдың бір бөлігі өріске кетті. Енді сиыр сауылып болды. Қалған мал тағы өріске шығады, өйткені мал көп, бірінен соң бірін осылай жібере береді. Дұрыс қой Бауыржан аға, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Бауыржан аға, бұл сиырлар қандай тұқымға жатады? Қазір 2017-де Ресейден 20 бас қара мал әкелген, бұл краснестепной деген. Краснестепной деген, яғни сүтті және етті мал. Етті мал. Содан кейін міне ақбас бұқа қазіргі күнде ақбас бұқамен асылдандырып отырмыз малымызды. Енді бұл қара малдар қарай көбейтесіз бе, әлде асылдандырасыз ба, тағы жаңа сорттар әкелесіз бе, жоспар қандай? Жоспар да бар. Алла бұйыртса, әулекөл бұқасын, сосын жаңағы ангус бұқасын алып, малды асыл тұқымды қыламыз ба деп. Сосын бір айтып өтерлік, ауылдың манатынан малды бордақылау алаңын ашайын деп отырмын. Ендігі жылы жоспарда бар, ала жасса малды 60-70 басқа, 80 басқа дейін сол жерде бордақылап, өзіміздің цехқа және етін өндіретін деп ала жасса сондай жоспарымыз бар. Сол жерде сиыр сауамыз, мына жаңағы сиырларымызды сүтін ала берсе, жаңағындай сүтпен оның ішінде құрт, ірімшегі, қаймағын, түгін өзіміздің дүкенде сатамыз деген ойымыз бар. Ал жақсы бәке, сіз көлігіңізге барып жолды бастаңыз, біз өзіңізден ереміз. Иә, Гүлназ, бағана мен ауыл шаруашылығында болдық қой, өзіміздің шаруашылықтағы малды әкеп, мына өзіміздің осы цехқа әкеп етін өндейміз. Маржан, сіз келіп алыпсыз ғой. Қош келдіңіздер. Жақсы екен цехтарыңыз, тап-таза. Аралаймыз ба? Бірінші мында киіп киіміміз, халатымыз айырбаса болайық, киініп. Мынау сізге. Біз енді бұны киіп қайда барамыз бәке? Қазір мына ет сақтайтын жерді көрсетеміз. Тоңазытқышты цехтің ішін аралаймыз. Ет тартатын жерді. Кеттік. Жүріңіз. Ет шабатын жер қасапшы аға. Ох, қалайсыз. Бағана шаруашылықтың басына жүрдіңіз аға. Мына жаққа үлгере қойыпсыз ғой. Бұл кісі бағанаға шаруашылықта сойылған малды. Сойылған малды. Осында әкеліп қатырамыз мына бөлмеде. Қатырып болғаннан кейін осы шауып, ары қарай қазір көрсетеміз сізге. Маржан! Міне, көрдіңіз бе? Маржан дегенде жүгіреді бұл. Қатты қорқып қойған сол. Қатты қорқып қойған, бірақ әзіл енді. Ал өзі пысықтығынан сола жүгіретті жүреді. Өзі пысық келіншеге қайдан тауып аласыз осында келіншек? Досы алдыңыз ма? Жоқ, көрші алдың қызы Ертістің ар жағынан алған. Ертістің ар жағынан, бер жағына келіп. Бер жағына келіп, міне бүгінгі күнде
16-17 жыл отасып отырмыз, иә? Ол туралы кейінірек сұрап тұрып сөйлесеміз ғой Маржанмен, иә? Ал енді Маржан, менің жұмыстарым бар. Мына қонақтарыммен, жұмыс бабымен өзің ары қарай таныстыра бер. Қыздар өзіңіз қалай берейік? Қыздар өздеріңіз, иә. Жақсы, Баке. Саламатсыз ба? Ол кісі осы үйдің қарындасы. Есімім Мейрамгүл. Мейрамгүл етті турап, фаршқа дайындап жатыр. Иә, етті. Сіздер ана гуляш дейді ғой, туралған еттер, оны да сатасыздар ма? Жоқ, оны да сатпаймыз. Тек фарш. Тек тартылған ет сатамыз. Сосын? Мант сатамыз, чика ет сатамыз кәдімгі. Келісі қаншадан сіздерде қазір еттік? Павлодардың, Кереку өңірінің етінің бағасы қанша? Қазір көрермендер өз өңірімен отырып салыстырады. Қарамалдың сан қол еттері 1600 теңгеден. Омыртқа белдемелері 1500 теңгеден, қабырғалары 1400 теңгеден сатамыз. Ал фарштың келесі? Фарштың келесі 20 теңге. Қалайын жамаз, өткен сіздерді таза еш қоспасыз. Енді мұны алып ет тартқышқа апарайық па? Иә, бұны қазір ет тартқышқа апарамыз. Қазір біз ет тартамыз қазір. Ағайын, қазір біз цехті. Мантының қалай жасалатынын сіздерге көрсетеміз. Өткені дүкеннен сатып алған уақытта бәріміз ойланып қаламыз, ой мына дүкеннің мантысы деп. Бірақ дүкеннің мантысының өзі егер цехта дайындалса, осындай жақсы жерлерде дайындалса, дәмді болады дейді. Мен енді соны өз көзіммен көремін және сіздерге көрсетемін. Үйдің мантысы сияқты дайындалады ғой, иә? Иә, үйдің мантысы секілді дайындалады. Қалайсыздар? Мына жерде неше келі ет бар? 10-12 болады, сіздер тарта беріңіздер. Жоқ, жаңа өшіріңіз. Сіздің етіңізден бір кішкене фарш алайық. Бір бөлігін қазір дүкенге қоятын фарштан жасалған мантының бір бөлігін жасай берейік. Кейін қыздар өздері жалғастырар. Мен де сіздерге көмектесейін. Отбасының берекесі әйелде дейді. Сіз жұмыс бастадамсыз. Қазір көріп отырған жас келіндерге қандай өмірлік бір кеңес айтар едіңіз? Тәжірибелігіңіз ғой. Жұмыс деп кеден аты неге көңіл бөлмей қаламыз? Жұмыс деп күйеуге көңіл бөлмей қаламыз дейтін сәттер болады. Ондай жағдайлар болған емес. Өйткені ең бірінші менің мақсатым ол отбасының тыныштығы, бірлігі. Менің байқағаным осы орталық Қазақстан, осы жақта солтүстік Қазақстан дейміз, иә? Келіндерге еркіндік жақсы берілген. Ата ене келін еркін ұстайды. Иә. Қатаң талаптарды енді көп қоя бермейді. Ондай талаптар бізде жоқ, иә. Ол қалыпты жағдай, түсінеді. Келінді қыздай көреді. Иә. Дәл өзі солай қалай. Негізі қайткенде де әр өңірдің өз ерекшелігі бар. Бастысы сол жердегі адамдар бір-біріне деген сыйластығын сақтауы. Егер сіздерде еркіндік берілсе, демек оның өзіңіздің енеңізге де сондай еркіндік берілді, оның енесіне де сондай еркіндік берілді. Бірақ соған қарамастан бұл жақтың келіндері әдептен аспай үлкенге құрмет көрсетіп жатыр ғой. Иә, үлкендердің көңілін қалдырмауға тырысамыз. Тамаша, жақсы. Мына мантыны енді алайық. Манта, пельмени. Осы ауыл тұрғындары, бұл кісі? Иә, ол кісі осы ауылдың тұрғындары. Не аласыз? Қатты ма, фарштары? Жақсы. Ұнай ма? Осыны жиылып тұрамыз. Мен ет алайын деп едім. Қандай ет аласыз? Жақсы, ендеше істеріңізге береке берсін. Мен енді сіздің қасыңызда жүрсек, қазір сіздің қасыңызда жүрсек жүре береміз, кедергі келтіруіміз мүмкін. Жұмыс бастадамсыздар ғой. Мен оған дейін ауылдарыңызды қарап шығайын. Бөтен жаққа келдіңіз ғой, адасып кетпейсіз бе? Жоқ, қорықпаймын, бәрі дұрыс. Ауылдықтардан кез келген нәрсені сұрасаң, олар күлімдеп жауап береді, жетектеп апарып береді. Жақсы. Жақсы. Футбол алаңдары бар екен. Ар жағында кішкентай балалар ойнайтын алаңқай тұр. Кәдімгі жап жақсы жасап қойған. Балалар, қалайсыңдар? Бері келін. Күнде футбол ойнайсыңдар ма осылай? Мынаны қараңдар. Қарындасың ба? Қалып қалмай ма? Күні үнемі өстіп қыдыртасың ба? Қарындасың да? Ой, жарайсың. Акробат темкілекшеттерінен. Атың кім? Ерхан! Ерхан, неге көңіл күйің жоқ? Мама папаң ұрысты ма? Не болды? Ойнағым ойнамай. Неге ойнамайсыңдар сендер мына баламен, а? Ертең үлкен жігіт болғанда бәрі сенімен ойнайды. Қашан салынды мынау? Ойнаңдар ана Ерханды жылатпаңдар. Баланың қылығы тәтті қай кезде де. Мына жерге не болған балалар? Келе ғой, келе ғой. Атың кім?
үйінде су бар ма? Енді үйдің ішіне құбыр қазу арқылы суды жіберейін деп жатқан болып тұр ғой. Қазір құдықтан таситын шығар бұл кісілер, мен түсінгенім. Кішкентай балаларға дейін ауылдың барлық жаңалығын біледі. Бәсе, неге ауылдың бәрі қазылып-қазылып қалған деп түсінбей жүрсің? Күн бүгін құбылып тұр екен біресе, күн шығады біресе, пайда болады. Сәлематсыз ба? Сіз осы ауылдың тұрғынысыз, бапкерсіз ба? Сен не жаттығу деп жатсақ, кішкентай балаларға не, футбол үйретесіз ба? Жоқ, еркін күресін балалар. Қай жерде болады, осы жерден бола ма? Әй, залда мында биыл салынған болады. Биылша осында қазір жаз уақытта осында футбол ойнаймыз. Сол ауылдарыңызды аралап жүрміз. Жүр облысы, Навала Жүр облысы, Жүр облысы. Атыраудан келіп, Атыраудың Жүр облысы. Барлық спортшылар сіздердің ауылдарыңызда жиналыпты ғой, қандай жақсы. Кентүбек ауылында спортшылар көп екен. Мынадай спортшылар. Жарайсыздар, ертең мынадай жігіт боласыздар. Жақсы. Гүлназ апай, жүріңіз. Мадияр, сен? Мен сен ба, сен емес пе, түсінбей тұрмын. Мынадай айдайтын ба едің мотоцикл? Иә, ауыл арасында алысқан емес. Мені алып кету келдің ба мотоциклмен? Иә. Жүргізе аласың ба? Жүргізе аламын. Құлақ болмайын ба? Жоқ. Ізімнен ере беріңіз. Ә, жігітсің ғой нағыз. Үйтек үй арасында жүретін шығарсың, иә? Иә. Сіз қашықпайсыз, бәсе. Ә, мына жерде той болып жатыр ғой кәдімгідей. О, Гүлназ, қош келдің. Ауылым жақсы, аман есен. Ауылымызды ұнады ма? Ауылды айналып келдіңіздер ме? Енді, иә, рахмет. Жүріңіз, біз қазір той жасап жатырсыз ғой. Ауылдастарымызбен, ағайын туысқандарымыз сіздердің бағдарламаларыңызды тосып отырмыз. Рахмет осындай ауылдастар бағдарламасына, ұлттық арнаға үлкен құрмет көрсетіп жатқандарыңыз үшін. Менің есімім Гүлназ, ауылдастарды көріп жүрген шығарсыз, әр жексенбі шығады ғой. Былай қарай жүрейік. Ох, қыз келіншектер, барлық қызы қазынаның ошақтың басында болады ғой. Маржан қайда? Ет салынып жатыр, самауырын қойылып жатыр, тамаша. Не пісіріп жатсыздар? Сырнен әртүрлі дайындайды, бірақ негізгі рецептісі бір ғой. Жақта ет асылып жатыр, е? Рахмет. Жігіттер, сәлематсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Бұл жақта отын шабылып жатыр. Тамаша, бірден келгенде бір тойдың атмосферасына кіріп кеткендей болдым. Ох, мына жігіттерді қараңыздар. Атың кім? Енді ойнап көрейінші. Бұрын біз бала кезімізде асық ойнайтын едік. Ұмытып қалмасақ енді. Мынаны қалай лақтырады? Үйретші. Таяғыңды ұстап аласыз. Және асықты осылай ұстап, ақын жерге алатын жүресіз. Мынаны не дейді? Мынаны бүктейді. Әрқашан асығың алшысына түсін. Жалпы қазақта сөз бар, алшысынан түсін дейді, жолың болсын деген. Мен негізі мынау отындарды тексеріп жүретін адамын, ошаққа барса міндетті түрде отын сұраймын. Сіздер қи қолданасыздар, иә? Иә, қолданамыз. Көбіне мынау біреулер жыңғыл қолданады. Қызылорда жақта аралап жүрміз ғой. Семей жақта тағы бір отынның, көп отынның түрімен таныстым. Мынау мен өзіміздің дәстүрлі қи, иә? Негізі сиырдың жапасы жақсы ма, отынғы қойдың жапасы жақсы ма? Бұл апамыз кім? Айкен. Жалпы қыз келіншектер осы ауылда, енді қазан ошақтың басында жүретін сіздер ғой, осы ауылда той томалақ бола қалса, негізгі пісірілетін тағам сірнеден басқа тағы не? Үнемі осы жерде киіз үй тігіліп тұра ма? Қараңызшы қандай әдемі. Келіңіз Маржан, бері қарай таныстырыңыз енді ары қарай. Той домалақтарда тігіп отырамыз осылай. Өйткені біздің ағайын туыс өте үлкен, осыны кең дастарханда, кең жерде барлығымыз туған туыс болып отырғанбыз. Бір мереке ғой оның өзі. Іші сондай әдемі сияқты, қазір көреміз ғой бұл жерді дейді. Бұл жерді де көреміз. Әдейілеп дастархан жайып қойдық біз. Бауыржан Кәдірұлы, алдына ал танысқанда әкесінің атын қараймыз ғой енді. Кәдір аға шығар солай болса. Кәдір аға, бұл балаларыңыз қазір сіз бастаған істі жалғастырып жатыр, иә? Негізі кезінде қалай бастадыңыз бұл шаруашылықты, малдың басын қалай құрадыңыз? Бұл енді айта кетейін, өзім 68 жылы жұмысқа шықтым. Содан бері мал шаруашылығын істедім. Пенсияға шыққанша одан сол мал болды. Қанша малмен бастадыңыз? Алдында 5-6 сиыр, жақсы қой, ана мынау болды. Одан кейін көбейе бастады. Одан кейін өзім пенсияға шықтым. Одан кейін өзімнен кейін таяғымды осы балаларға беріп міне қалдым. Олар сол менің таяғымды ұстап, шаруа қожалығын ашып
осындай кеңейіп жатыр. Ауылымыз жақсы, тыныштық. Жақсы ел, жақсы жер енді. Бұл ауыл қашан құрылған? Бұл ауыл 1959 жылы 10 октябрьден құрылған Жалтыр совхозы болды. Одан кейін совхоз жабылғаннан кейін қазір Кеңтөбек ауылы деп аталады. Кеңтөбек деп атау себебі мына жерде Ертістің жағасында тұрамыз, үлкен Кеңтөбектің жағасында. Енді биыл бір қуанарлық іс, бұл ауылға таза ауыз су келіп, жаңа көшені түгін көрдіңіздер. Таза ауыз су. Ауыз су деген енді бұл денсаулықтың кепілі. Тіршілік. Әрбір үйге кіргізіп отырады. Әрбір үйге істеп қосып. Кез келген үйдің ауызы. Оған дейін қалай ішті суды? Оған шіркей мына жерде модуль түсті су. Құдық болған аппараттар мен құдық бар. Содан барып осы халықтар алып тұратын. Енді осыдан былай қарай Құдай жазса әрбір үйге су кіріп тұратын болады. Қанша түтін бар бұл үйде? Бұл үйде 260-тай ауыл түтін бар осында. 1300-1350-дей жанұя халық тұрады. 11 жылдық мектеп. Бұл кісі осы ауылдың әкімі емес пе аға? Бұрын әкім болған. Бәсе, ұсыңыз басып тұр әлі күнге дейін. Рахмет аға. Түрлетіңіздер, жоғарышыңыздар. Жоғарышыңыздар, түрлетіңіздер. Қазір мен қолын жуып келейін, я? Қол жуатын жер. Жақсы, қол жуатын жер. Мен барып келейін. Қалай болды? Мен бұрайтын жоқ. Жоқ, бұрайтын жоқ. Мына тек қана аяғыңызды басып болды, суға кетеді. Мына бізде жаңалықта баяғыда суфлер дейтін нәрсе бар, жаңалық оқығанда жүгіріп тұрып. Сонда суфлер дейсіп басатын еді. Ауылда да инновация бар, көрдіңіздер ғой. Барлық жайлық жасап қойған. Жоғары шығыңыздар, кіріңіздер. Аға тәте, кіріңіздер. Дастарханға. Жақсы бір өлең жол есіме түсіп тұр. Босағаң босамасын, босаған бәтеңкелерден дейді. Ақын ағамыздың өлең жолдары. Бұл дегеніміз, міне қараңыздар, аяқ киім босап жатыр, яғни үйге құт береке кіріп жатыр. Амандықтың белгісі, ауызбіршіліктің белгісі. Топтасы бәрі бір үйге кіріп жатыр. Жақсы бұл мағынада айтылған керемет теңеу. Қандай әдемі отыр. Сіз көрдіңіздер ғой, қасында генерал отыр. Бұл кісі биік отырады бәрімізден. Назипа апа осы үйдің қазынасы, иә. Назипа апа, мына ауылдың тағамы өзі бір түрлі ғой негізінен. Бір түрлі тағам, иә. Құрт, май. Мен осыны ауылдың берекесі деп өзімше бір атау қойдым. Келіндерім бәрі дайындап әкеп отыр осы. Мына қаймағын, майын, қоспасын бәрін. Дұрыс қой енді. Ауылдың берекесін осы тағамдар бәрі кетіреді ғой. Бұл болмаса жұт болады. Мал аман болса, демек, мынау осы берекеде болады деген сөз ғой. Мен осы оймен айтып отырмын. Енді өздеріңіз дайындайсыздар ғой мынаны. Өзіміз дайындаймыз. Мынау бір анау ірімшікке ұқсап тұр, дұрыс па? Бұл не? Қоспа. Қоспа? Қоспа. Қоспа дәмді екен. Қант бар ішінде? Қанты бар. Май сүт, иә, біз ауылдастарда көп осындай тағамдарды дайындап жүрміз. Балғаймақ деп атайды кейбір өлең. Міне балғаймақ, міне. Мен мынаны бір жерде жеп отырмын. Батыста мынандай қайнатылған сүтті айтады, шоколад сияқты. Мынадай балғаймақ ішінде да бірінші рет жеп отырмын. Әр жерде әртүрлі ғой. Қалай дедіңіз? Сүтте балғаймақ. Таза қаймақты тартқаннан кейін қант қосып, газға кішкене қайнатып тұрады, араластырып қайнатып. Дәмді екен. Оңай, иә, өте дайындалған. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Бүгін ауылдарыңызға қонақ келіп қалған соң, біз де аттың басын бұрып келіп қалдық. Рахмет. Ауылға барам, бәрі де туып осы жаққа. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Ауылға барам, бәрі де туыс ел жаққа. Ауылға барам, бәрі де туыс ел жаққа. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Енді бірде көз көргендерден азайып кетті сол қайғы дейді. Иә. Бұл өмір, бұл әнде ауылдың бар тіршілігі әдемі суреттелген. Алып қосарымыз жоқ. Қазақтың мәрттігі, дархандығы және бір келіп бір кететін өмірдің ауыспалылығы. Мен де шарбаққа сүйеніп тұратын, анамды қорасын жайлап жүретін әкемді әнді тыңдап сағынып кеттім. Олар да бүгіннен өтті. Бірақ өмір жалғасады. Бүгін түн батса, ертең таң атады. Міне қара қазан қайнап жатыр. Сол қара қазандағы ет қазір ауыл жұртына табақ болып тартылады.
біз жолға шығамыз. Дархан көңілмен қарсы алатын, барына жоғына қарамай, ашық жарқын жүзімен бізді күліп қарсы алатын келесі ауылға аттанып барамыз.